Тамаша. Керемет, Таңшолпан бағдарламасында тойдың атмосферасын жасаған Рахымжан Жақайым. Салам алейкум, Жақайым. Таңжарық болсын, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Төрлетіңіз. Уағы алейкум, ассалам, төрлетіңіз, е? Керемет. Тойды сағынғанымыз рас. Осы көңіл күй үшін рахмет. Бұл әннің енді жарыққа шыққаны біраз уақыт болып қалды, е? Енді 2 жылдың төңірегінде бүкіл қазақтың тойларындағы нағыз хит туындыға айналды. Шүкір. Я осындай хит әндерді жазудың бір формуласы бар ма өзі? Формуласы оны енді әр әнді хит болсын жазасың ғой енді. Тегіне тегін жазбайсың, соның Оразалы Мақсұт деген бауырым бар, сазгер, өзі бір жағынан өңдеуші. Сол бауырымыз екеуміз ақылдасып, бұл негізі ескі ән ғой, бұрынғы көше әні. Осыны өңдеп, сонымен Нұржат Рахатұлы деген бауырым бар, сол бауырыма сөз жаздырып, осындай әнді жарыққа шығарған жайымыз бар. Енді 2019 жылы ең үлкен сұранысқа ие әншілердің қатарына енген болатынсыз. Осыған байланысты көп деген жазбалар жазды, әніңіз көп шырқалды. Осы уақытқа дейін қанша тойға барғаныңызды есептеп көрдіңіз бе? Енді тойға той көп қойын, оны санын білмейді екен, мен той көп. Аптасына шамамен неше? Карантинге дейін қалай болды, карантин уақытында? Бір күнде 7 той, 6 той кірген күндеріміз. Бір күнде? Бір күнде. Мәссаған, керемет. Демек, ең табысты әншілердің қатарында сұрайтыңыз ба? Аллаға шүкір, берді Алла. Енді біреудің қаражатын санау деген мақсат емес бізде, бірақ орташа есеппен 250 мың теңгемен миллионның аржақ бер жағы деген мәлімет таптық әлеуметтік желілерден. Осы гонорар қалай құралады деген сұрақ? Енді қасында бауырларым бар ғой, енді қасында. Баға қалып қалай қалыптасамыз? Қасында бауырларым бар, сол кісілер өздері енді бағаларды қойып. Сонымен ақырында біз сіз болып, бізде жұмыс істеп мүмкіндігіміз бар, Аллаға шүкір. Енді ол кісілер өздері қояды бағаны, мен араласпаймын. Мәселен, біз тойға шақырсақ, өзіміздің ағайынды шақырсақ. Сіз тойға шақырсаңыздар, номер бар, сол нөмірге хабарласаңыздар, өздері айтады. Эфирде жарияламайсыз, иә? Жоқ. Жақсы. Мен істеймін, жарылады. Жалпы көп сұхбат бермейтініңізді аңғардық. Сіз келеді дегеннен кейін біраз ақпарат істедік. Рахмет сіздерге. Неге бұлай? Енді көбінесе қол босамай қалады, жолда болып қалмыз көбінесе, сосын өтірік уәде берген жақтырмаймын өз басым. Келетін болғаннан кейін нақты келетін айту керек, болмаса біреуді күттіріп не істеймін, жұмысынан қалдырып. Сіз өте жауапкершілігі мол әншілердің қатарынан сияқтысыз, өйткені бүгінгі эфирімізге бізден бұрын осы ұлттық арнаға келіп алғаныңызды атап айтуыңыз керек. Ол енді өзің жұмысың болғаннан кейін бір адамша шығарып отырғаннан кейін шығарған жерге бар, шығарма жерде не бар дейді. Барғаннан кейін ертерек барып сол жағынан кішкене. Енді көп сұхбат бере бермейтініңізді атап өттік қой. Көпшілік сіз туралы білмейтін, бірақ білуі қажет қандай мәліметтер бар? Қалай ойлайсыз? Енді ол аспарт еншілігім жоқ, менде сол. Сіз туралы бір 5 ерекше дерек болса. Мен білетін бір дүние, Рахымжан Жақайым ол боксер, боксшы. Иә, кезінде боксер болдық, енді кезінде спортпен айналысып, біраз жеңіске жеттік, Аллаға шүкір. Жоғары оқу орнын осы мамандық бойынша бітірдіңіз ғой? Иә, туризм академиясын бітірдім. Спорт маманын бітірдім, бокс маманын. Керемет. Иә, сонымен енді қарапайым, сол қарапайым жанұядан шыққан. Және тағы да атап өтетін нәрсе, иә, Ирина. 6 баланың әкесісіз. Иә, Аллаға шүкір, Алланың бергені ғой. Керемет. Қанша ұл қанша қыз? Ау. Қанша ұл қанша қыз? 4 қыз, 2 ұл ғой. Қызыңыз бой жетіп қалған шығар. Енді өзім 36-тамын, қызым 16-та ғой, бұйыртса. 16 жаста. Жас әке болған қалай екен? Жақсы ғой, енді әкені енді сезініп жатырмыз ғой, бұрындары бала болып жүрдік қой. Қазір өзі сезініп жатырмыз, енді Аллаға шүкір. Кішкентайыңыз нешеде? Кішкентайым 5-те. Енді бірер жылдың төңірегінде тұңғышыңызды ұзататын да уақыт келіп қалған сияқты ғой. Тойға шығарамын. Өзіңіз дайынсыз ба, былай іштей? Енді не жағдай болса дайынбыз ғой, енді өмір болғаннан кейін бәрі болады ғой. Енді қаншама тойды көрдіңіз ғой, ол да бір тәжірибе болған шығар. Енді сол ғой, енді өмір болғаннан кейін бәрі болады, бәріне дайынбыз бұйыртса. Жақсы, бүгін енді 5 беймәлім ақпарат айтылды ма, әлде айтылмады ма? Тағы біреу айтылса, 4-теу айтылған сияқты. Тағы біреу айтылса, не айту керек? Мысалға жаңа ән шықты. Жаңа әндер шығып жатыр, жаңа бейнебаяндар шығып жатыр. Мысалы бүгін бір жаңа әннің тұсауы кесіледі ғой. Иә, сіздердің осы бағдарламаны пайдаланып, Алла бұйырса жаңа әннің тұсауын кессем деген ниет бар бұйырса. Атауы ерекше екен, сен маған массың. Иә. Не деген атау, кім қойды бұны? Енді жаңағы Нұржат Рахатұлы деген бауырым бар ғой. Иә. Сол бауырымыздың сөзіне жазылған бірімізге мат емес, бірімізге мас болып жүрейік деген ғой. Махаббат мас болып жүрейік деген тақырыпта жазған сөзі, әні. Жалпы карантин уақытында сізде жаңа әндер көп жазылды ма, әлде
жазылды. Бес-алты ән жазылды, үш бейнебаян түсірілді. Аллаға шүкір. Ол жағынан біраз жұмыстар болды, бітпей жосылар бітіріп алдық, Аллаға шүкір. Керемет олай болса, бүгін сен маған Массың әнінің тұсаукесері Таңшолпанда эксклюзив қымбатты көрінеді. Қадырлы ағайын, Таңшолпан бағдарламасына берілген эфир уақыты осы тұстан аяқталды. Біз сіздердің бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Әсем әнге кезек бере отырып, қымбат көрермен, біз әрдайым өздеріңізбен бірге екендігімізді естеріңізге салайық, көрермендерімізді жақсы көреміз. Аман болыңыздар.